Мемлекет басшысы Total компаниясының президенті Кристоф де Маржеридің қаза болуына байланысты отбасы мен жақындарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Жеделхатта Кристоф де Маржеридің Мәскеудегі Внуково әуежайындағы ұшақ апатынан қаза тапқан туралы хабарды Нұрсұлтан Назарбаевтың күйзеле қабылдағаны айтылған. Кристоф де Маржери кәсіпқой маман және беделді басшы болатын. Қазақстан мен Францияның достық қарым-қатынастарын нығайтуға және еліміздегі энергетика секторын дамытуға зор үлес қосқан ірі тұлға еді деп атап өтеді. Елбасы.